Present simple. Ауыспалы осы шақ. It means regular actions and habits. Ол дағдылы қимылды және іс-әрекетті білдіреді. For example, I have breakfast. Мен таңғы асымды ішемін. You have breakfast. Сен таңғы асымды ішесің. Сіз таңғы асыңызды ішесіз. She has breakfast. Ол таңғы асын ішеді. We have breakfast. Біз таңғы асымызды ішеміз. You have breakfast. Сіздер таңғы астарыңды ішесіңдер. Сіздер таңғы астарыңызды ішесіздер. They have breakfast. Олар таңғы астарын ішеді. Now it's time for negative form. Енді болымсыз түрі. I don't have breakfast. Мен таңғы асымды ішпеймін. You don't have breakfast. Сен таңғы асымды ішпейсің. Сіз таңғы асыңызды ішпейсіз. He doesn't have breakfast. Ол таңғы асын ішпейді. We don't have breakfast. Біз таңғы асымызды ішпейміз. You don't have breakfast. Сендер таңғы астарыңды ішпейсіңдер. Сіздер таңғы астарыңызды ішпейсіздер. They don't have breakfast. Олар таңғы астарын ішпейді. Subscribe to Kazakh and English.